ал түркістан облысында топ таласқан оқушы қыздар төбелес шығар біреуі ауруханаға түсті оқиға кентау қаласында болған бірінші мектеп гимназиясына бір ай бұрын басқа мектептен ауысып келген оқушы сыныптың 8 жылдан бергі топ болып келген белсендісімен топ башы болуға таласып қалған қыздар мәселені сөзбен емес жұдырықпен шешуді жөн көріпті кездесуге құрбыларын ерте келген оқушылар арасында жанжал туып біреуі ауруханадан бірақ шыққан мәселенің мән жайын өңірдегі тілші тарқатады теке кентау қаласындағы нөмір бірінші мектеп гимназиясы оқушыларының арасында болған осыдан бірер аялын өзге мектептен сегізінші сыныпқа ауысып келген бір оқушы құрдастарымен жанжалдасып қалған екен оның енді старсталарың мен болам» дегені сегіз жылдан бері сынып белсендісі болып келген аринаға жақпай қалған көрінеді екеуінің арасында жанжал болып соңы төбелеске ұласқан мен бірге сөйлесуге -сөйі барған арина әңгіменің соңы төбелеске ұласып кетеді деп ойламадым дейді спорттың баскетбол мен волейбол түріне қатысып көзге түсіп жүрген оқу ұзаты бәрінен де жабылып кеткен ашындырады дейді әбден таяқ жеген оқушы енді ол қызбен бір сыныпта оқығым келмейді дейді олар баста екі қыз болып тұрды сосын жай сөйлесіп тұрдық кейіннен қыздар келгеннен кейін бастап төбелестік бірден ұрды ма де. жеребе тастады плей маркеттен бір приложение тартып сонымен аттарын жазып жеребе тасады. сосын ол жеребе аружан деген қызға түсті сосын ол келіп мені ұрды сосын кейін айнур келп жабылды сосын маржан келіп жабылды сен жоқ мен өзімді қорғадым мен мектебімді өйтіп артқа тартатын қыздардың болғанын қаламаймын және мен сияқты қыздардың жапа шеккенін қаламаймын соққыдан миы шайқалып төрт күн ауруханада жатып шыққан аринаның сөзінше төбелескіш сыныптасы өзге мектептен бұзақылық үшін кеткен екен басқаларды пышақпен қорқытқаны үшін қуылған көрінеді қыздың тәртібі қиын екенін мектептегілер де растап отыр омар айнұрға келетін болсақ ол қыз бізге қазан айында келді бірінші тоқсан осы жерде қорытылды аттестаттағы табельдегі бағалардың бәрі жақсы бірақ енді тәртібі қиындау деп естігенбіз біздің о баланы алып мектептен шығарып тастауға ешқандай құқығымыз жоқ егер ол атана өз алып кетемін десе әрине өзі білет. а так ол балық қыз енді осы мектепте оқи береді біз онымен былайынша айтқанда енді қатаң бақылауға алып қосымша жұмыстар жүргіземіз бүгінде тәртібі қиын қыздардың өзімен және олардың ата аналарымен полиция қызметкерлері айналысып жатыр медициналық құжаттар алынады және де сараптамаға жолданады сарапшылардың қорытындысы бойынша нақты заң шеңберінде шешім қабылданады жалпы төбелеске барлығы жеті қыз қатысқан екен енді олар тәртібі қиын жасөспірімдер ретінде арнайы тіркеуге алынатын болды оқушыларының тәртібін қадағалай алмаған мектеп директорының орынбасары жұмыстан босатылыпты ал ол кикілжіңге қатысқандар оқитын үш мектептің директорына тәртіптік жаза қолданылатын болады гүлдана дәурен абзал тұрабеков алматы телеарнасы түркістан облысынан